Қажылық деген сөзді естігенде, бір Аллаға иман келтірген әрбір жанның жүрегі елжіреп қоя береді. Ұлы сапар, ұлы мақсат. Бесінші парыз болған осы бір құлшылықты орындау иесі мұсылманның арманы. Алматы қаласының халықаралық әуежайынан қасиетті мекенге баратын қажылардың биылғы алғашқы легі аттанды. Қажылық парызын өтеуді ниет еткен отандастарымызды шығарып салуға бас мүфти Серікбай Қажы Ораздың өзі келді. Бұл Алла жолындағы ең үлкен исламдағы бес парыздың бірі адамның жан дүниесінің тазалығы, ой тазалығы, пейіл мен ықыластың тазалығы, сонымен бірге жақсы уағыз насихаттар жүргізе отырып, осы қажыларымызға барлық мүмкіндіктер жасалынып отыр. Әлбетте осының баршасы біздің еліміздің, бірліктің, тәуелсіздігіміздің және мемлекетіміздің қамқорлығының арқасында. Биыл Сауд Арабия Корольдігінің қажылық министрлігі Қазақстан үшін 3000 адамға квота бөліп отыр. Қажыларға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, қажылық комиссиясының шешімімен қызмет көрсетуге лайықты деп танылған 18 компания қызмет көрсетеді. Биылғы қажылықтың бір ерекшелігі қажылардың киім үлгісінің бірдей болуында. Қастерлі мекенге Алматы, Астана, Ақтау және Шымкент қалаларынан авиарейстер ұйымдастырылған. Міне, Құдай қаласа, биыл 3000-нан астам Қазақстаннан қажылар жол сапарға аттанайын деп отыр. Алла тағалам иншалла осы қажыларымыздың сафарларын бехатар етсін иншалла. Біздер де Құдай қаласа осы қажыларға қызмет жасау мақсатыменен осы Түркістан өңірінен иншалла 40-қа жуық қажыларды алып, бүгін Алла нәсіп қылса сол қасиетті мекендерге аттануға ниет етіп отырмыз. Ұлы сапарға аттанғалы отырған қажылардың жүзінен қобалжу мен қуаныш сезімі байқалады. Бәрі де Алланың құзырында қабыл болар құлшылық жасауды ойлайды. Себебі ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, қабыл болған қажылықтың сыйы жәннат деген. Биыл қажылыққа бірінші сапарға аттанып жатқан жайымыз бар. Бұл да бір Аллаһтың қалауы. Бұл қажылық деген нәрсе әрбір мұсылманның арманы. Қанша жылдан бері армандап осындай қажылықты нәсіп етсе екен деп, қанша ниетімізді соған туғырладық. Бір жылдары бір кездер болмай қалды. Келесі жыл тағы болмай қалды. Үшінші жылы Құдай қаласа болып жатқан жайы бар. Бұл енді Аллаға мың сансыз шүкірлер. Көптен бері армандап жүрген мынау қажылық, мынау бүгін сәтін салып Алла мына келген жайымыз бар. Келе жатқан не дейміз, барлықтарыңызға осындай Алла нәсіп етсін. Мынау Құдай қаласа қажылығымызды аман есен өтеп елге қайтуға Алла нәсіп етсін. Сауабы мен сынағы қатар жүретін осынау маңызды амалды орындау үшін жолға шыққан қажыларға оң сапар, құлшылықтарына жеңілдік тіледік. Үлкен жауапкершілік пен ұлы мақсатты арқалаған ағайынның дұғасын Алла қабыл етсін. Қуаныш Сейітқанов, Ақниет Жұбанышев, Дидар Елеу, Асыл Арна.